Хәкім абай әндетпен қалай күресті? Бұғалаға жаман науқас кепті. Құдай ұрған іш ауруы. Ар жақ бер жақтан күнде әлденеше адам өліп жатыр. Мәлік келгендей, шыбындай қырылып жатыр. Ат не дейді? Адам естімеген қу науқас бір. Жұрт қашып жатыр қаладан. Бұл Мұхтар Әуезовтің «Абай жолы» романынан үзінді. Дәлірегі романның түн-түнекте тарауында Абай заманында тараған індет жайлы айтылады. Абай Құнанбайұлы Семейге келген бір сапарында шаһарда жұқпалы індеттің тарап жатқаны жайында жайсыз хабар естиді. Дерттен қарт кісілер мен жас балалар және әлжуас адамдар көз жұмған екен. Обаның белгілері: көздері шүңірейіп, иек мұрны шошая береді. Көзінің айналасына көкшіл ноқта түседі. Демі суынып кетеді. Қол-аяқ мүлде тастай болып қалады. Сөйлеген үні көрден шыққандай қатты бұзылып кетеді. Алдартында тыным жоқ, ағыл-тегіл ақтарыла береді. Семейде Абайдың Федор Иванович Павлов деген досы болған. Павловтың әйелі Александра дәрігер еді. Абай елде тарап жатқан дерттің мән-жайын сұрамақ болып, досымен кездеседі. Досы Павлов: «Өзі аса қауіпті, жұқпалы ауру ел таңдамайды. Бар жұртқа ортаға апат. Бұрында қазірде ең әуелі Үндістаннан шығыпты. Содан Ресейді, Европаны, Англияны, Қытайды, Жапонияны, тіпті Солтүстік Американы да аралап өткен екен. Қазір Ресейде 50-60 губернияға жайылыпты деген сыбыс бар», деп Абай атамызға жұқпалы дерттің қауіптілігі жөнінде айтады. Жұқпалы дерттің таралуына жұрт ауыз су ретінде тұтынатын өзен суы негіз болған деседі. Павлов Абайға: «Асты онша ашықпай тұрып ішіңіз. Бұл ауруда ашаршылық қандай жаман болса, үлкен мешкейлік те жаман. Әр тамақты шақ қана, дәл ғана жеу керек», деп аурудың алдын алатын кеңестерді бөліскен. Халқымыз кісі қайтыс болғанда төбе көрсетуді өзінің міндеті санайды. Тіпті жаназаға келіп топырақ салмаған адаммен қарым қатынасты үзуге дайын. Абай заманында пайда болған обаның әр қарай таралуына себеп болған жағдайдың бірі жаназаға кісінің көп жиналуы, садақа астарына қатысуы және бір емес бірнеше рет жиналуы. Бұл індеттің қауіптілігін халыққа қай жерде, кім арқылы, қалай айту керек? Бірінші кезекте Абай халыққа жаназа рәсімдерін өткізуге қатысты бірқатар өзгеріс жасауды түсіндіру керегін ұқты. Міне, осы тұста Абай Құнанбайұлы өзі білетін Сармолла есімді молданы шақырып, оған халық жұқпалы аурудан сақтану үшін жаназа, хатым, астарды аз адаммен өткізуді жұртқа түсіндіру керегін жеткізеді. Кісіні көп жинамай, марқұмды тез жерлеп, халық сақтануы қажет. Тым құрыса мешітке намазға жығылатын адамдарға, тіпті болмаса жұма күні құтпа соңынан махалла халқына өсиет айтыңыз. Шәкірттеріңізге әсіресе көп ұғындырыңыз. Ата-аналарына, көршілеріне сіздің өсиетіңізді таратсын, деді. Сармолла жұма намазына жиналған жұртшылықтың алдына шығып, Абайдың айтқандарын жеткізді. Қаза болған адам үйіне жаназаға мүмкіндігінше халық аз жиналсын. Мәйіт шыққан үйге көп адам келіп кету болмасын. Ол үйде ас ішу, халыққа тағам тараттыру, жетісін қырқын жасау уақытша тоқталсын. Көп молда, шәкірт, мәзін, қарилер, бұдан былай осы махаллада барлық ауырып өлген адамдардың үйлеріне қаптап барып, басқа үйлерге және қаптап жүрулерін тоқтатсын. Алайда жаназаны жаңаша тәртіппен өткізуді кейбіреулер қабылдай алмайды. Бірақ обадан қайтыс болған кісінің жаназасына қатысқан жұман молда, сахип халфе, амантай шәкірт сынды бірқатар дін ұстаздарды обадан қаза болған сармолла еске салғанда ел елең ете қалады. Жөн сөздеп құптағандар табылды.